Bir günü Almatı'dan Chimkent'ke karay yolga çıkıp kele jatsak, Almat'tan şıga bir şerde öz jol bitpey kalgan go ja. Kodur jol. Sol jerde köz alımızda eki maşina loppa-lop soksadı go ja. Jüzü karama karsı betten kele jatkan içinde 3 kırgız jigit otur. Muna betten kele jatkan içinde balası men akesi otur. Sonda eki maşina soksıp ekinşi maşina da go ja. Hiç narsesi kalmagan, adamların bär topurlap janında üyülüp tur. Jüzü anau ekinşi maşinada otkan baласы түсті, баласына еш нәрсе қылман, әкесіз отыр ғой жаңа рөлде. Демаламай отыр да. Сөйт бір кезде әкесі калимасын айтып отыр. Сөйт аман шығарам дегенше, тура анау бір сүйектерді кеседі ғой жаңа еттер. Тура сөйтіп, ана мотор алдына түскенде екі аяғын кесіп түскен ғой жаңа. Сөйт сыртқа шығарып жатқыз. Жатқыз бана емшесі келем дегенше, 1 сағат, 1 жарым сағатта уақыт машинаның бәрі тоқтап тұр. Ана калимасын айтып жатыр да. Сосын баласын айтып атыр, "Эй, айналайын, балам, анау қарындастарыңа дұрыстап қара. Ол сенің қарындастарың, сенің аманатың, абыройың." Жаң баласы қасында отырып, жаң жылап отырған. Баласы баласын әкесі өсет қылып атыр, "Сенің аманатың, сенің абыройың, сенің намысың. Енді сен соларға сен бас көз болатын сенсің жа." Сүйт жатыр еді, "Балам, Құран оқышы" деп еді. Баласы басында отырып, әкесін басында отырып баласы Kur'an okup atır. Emşes kelim degenşe, bir saat, bir jarım saat uaqt bolatın bolsa, sol kelim degenşe balas basına Kur'an okup tur da. Balas basına Kur'an okup tur. Bul, bilesizler ma, baxt koy negize. Balas basına Kur'an okup tur, akese, sol jürde kalimasın ayt, dünyadan ötüp ket. Sütse balası Kur'an okup duran kızı, bir saat, bir jarım saat boyu, dal solo jılaman közüne jas kep duran, bir kezde ökürüp jıladı o ja. Yani adamların bari sabır sabır bağırım su içip al, beti onu juyup al deyip jağa kasına jürüp, sütse jağa bağırımızğa kelip kasına tartıp sırap atırım, nege jıladın dep atırım da. Nege jağandan beri sen olay jılamadın ko, bas endi öz özüñ desem. Men akemme bir armanımda, akem armanım orındalğanın ayta almay kettim ko deyip da. Ol kanday arman dese, balası Kırgızstan'da Kur'an jattap qari bolıp, sol günü akesimen birge Almatıga jolğa şıgıp, kiyim alıp qaytadan kele jatır eken da. Ama üyüne kelgenden kiyin anasına gana aytkan eken dastarhan jayıp koysanız. Sol dastarhan basında aytıp akesinin armanı orındalğan jetkizu eken go. Son aytıp jetkiz almay kaldım go, son aytıp ülger almay kaldım go. Akem armanı orındalğan jetkiz almay kettim go deyip jılap otır. Bul bizge beşinşi närse hayırlı ölüm men hayırlı ömür go suraytın närsemiz. Rabbimizden suraytın närsemiz olsa sol sıyakta apalar kökülür olsa beş närsege baylanıstı siz ben biz İnşallah barğan kezimizde osı beş närsenin beş satığa koyup barıp özün orın orınmen barıp suraytın bolsaq inşallah bizim dualarımız eşkaçan keri qaytarılmaydı. Dualarımız kabul bolat. Atana degen ömürde bul ülken bir nıqmet qoy. Bizim jannatqa kiruvimizde jana jannatqa kire almawımızda bul ömür janna ol ahiretten bölek bul ömürdin özünde durus ömür sürüwimizde durus jürüwimizde turuwimizda Мынау ер жігіттер болатын болса, жақсы әйелдің келуі, жолығуы, дұрыс ұрпақтың пайда болуы, олардың сіздің мазаңызды алмауы, мынау қыздар болатын болса, жақсы жігіттің жолығуы және олардан дұрыс ұрпақтың келуі барлығы бірақ нәрсеге байланып тұр. Ол біздің ата-анамыздың разылығында, ата-анамыздың қызметіне байланып тұрған нәрсе. Сол үшін мынау ата-ана деген нәрсе мынау жастарға ата-анасы бар, аға-аны бауырларымызға, әпке қарындастарымызға ата-аналарыңыз әлі де бар болатын болса, сондай нығмет берілген болатын болса, осы жерге алып бару. Ол нығметтен айырып қалмаңыздар. Барынша осы ата-анамызды қағбан алдына қолынан ұстап, сүйреп, дұғаларын алып, осы кісілерін жылап тұрып, ренжіткен жерлеріміз болатын болса, анасым кешір, әкешім кешір, мен үшін дұға қыл деп, қағбан алдына жылап, дұға қылып, осы кісілердің разылығын алып алып барсамыз нәсіп болсын. Енді біздер мына дүниеде көп адамдар бар ғой. Бізде қазір көп мынау нелерін айтқан тыңдамай қойды, не үшін тыңдамай қойды бізге ондай не өтпей қалды дейді жаңа. Психологтар, тренинг беретіндер, мынау ұстаздар осындай нәрсені айтатын болса өтпей қалды. Бізге өтетін нәрсе анау бір көкеміз айтып жатыр жаңа өмірлік тәжірибесі ғой. Бізге өтетін нәрсе дейді. Мен дейді мешіттің дәл қасында тұрамын дейді да, дәл қасында тұрамын мешіттің. Бірақ
kanca yıl sol meşitten aldığında tursam da bir namaz oku sol meşitke kiru nasip olmaptı. Künne 5 vaqt namaz aytılsa da kulağım esmep son deyip de. Perde bolğanda endi. Endi mağan, endi erkinde ertürlü koyup. Endi mağan sebepkör bolğan, özüm sıyaqtı işetin joldas balam sebepkör bolıp deyip de. Sol joldas balam sol işep jürüp, sol araqtın ziyanından azaptı ölümün ölgünden kiyin bar toxtatmana oqsap ölgün kemetti. Odan kiyin bar iman joluna tüstüm deydi. Sol sıyaqtı her adam, bilesizler mi? Her adam her türlü sebeptermen geledi koy. Her türlü sebeptermen. Endi buğan dalil her türlü nerseler var. Endi buğan jaa bizim bir kökemiz aytpaqşı, balam osu vaqtqa deyin eşkimde aldanmağam, jäne aldanbayım deydi de. Eşkimde aldanmağam, aldanbayım deydi. Sol sıyaqtı biz ömirde kanday bolatın bolsaq, tuğra sonday jolmen Rabbimiz sizben bizde osu özün eske aluına, paygambarın jaqsı körüwine sebep berip koyat her türlü jolmen. Сол себепті апалар, көкелер ерден барғаннан кейін, бұл жерге жетіп алғаннан кейін, астымызға бір жақсы бір машина мініп алып, бір бүкіл проблемаларымыз, мынау депрессияларымыз, стресстеріміз кеткеннен кейін қайтадан Раббымызды, пайғамбарымызды ұмытатын жолға түсіп кетуден Алла сақтасын деп, осы жерге барған кезде оңда дұғаның астына қосайық иншалла. Енді мынау ата-ана деген нәрсе, оған мына бір мысал келтірем білет. Енді әр сабақта келтіретін мысалдарымыздың бірі ғой, өмірлік мысал. Мынау Астанада жүрген уақытымызда Сарағаштан бір ағамыз жолықтырдық. Сарағаштың жігіті 84-ші жылы Руслан деген жігіт. Жаңа өзі ол ағамызбен танысқанбыз, енді бір намазханада танысқанбыз екеуміз. Жылап тұрып дұға қылды. Жүректен шыққан дұға жүрекке жетеді ғой. Ен жүрекпен дұға қылды ана кісі. Оның дұғасы, дұғасына жыламаған адам жоқ қана жер. Сосын шыққаннан кейін ол кісі кім екен деп жаңа қарап танысып атсақ, жаңа қолы айналып кеткен паралич, жаңа өз әрен жүрет балтақпен, мына бас, мойын бәрі кетіп қалған, омыртқа кетіп қалған. Сөйтіп жаңа ағамыз айтады, бауырым дейді, уақытында мен анам, әкем ерте дүниеден өтіп, анам жесірі қалды дейді. Мен өзім жас бала болдым ол кезде. Сонда анам осы өгей әкенің бір несін көрмесін, тәрбиесін көрмесін, қорлығын көрмесін деп ешкімге тұрмысқа шықпады дейді. Мені асырады, бақты, қақты, оқытты, универге түсірді, одан шыққаннан жұмысқа орналастырды. Дәл солай жүрген кезімде үйленетін жасқа жеттім де, үйленетін жасқа жеткен кезімде үйленіп, сонымен бір өзім сүйген, бір жақсы көрген бір қызды алдым дейді. Содан ортамызда бір қыз пайда болды. Сонымен келін айтты дейді жаңа. Келіншегін айтып отыр ғой. Сен анаңмен тұрмаймын деп айтты дейді. Астанаға кетейік деп. Сосын бұл анам қызметінен ешқайда кете алмаймын. Со анам қызметінде болуым керек. Десе келіншегі вариант тастапты ғой жаңа. Не анаң таңда, не қызбен біз таңда деп. Сосын енді ана жарықтық не істейді ол сөзді естігеннен кейін, екеуінің арасында болып жатқан дау дамайды естігеннен кейін, балам сендерге разымын деп әйтеуір көңіл толмаса да жібереді ғой, сөйтіп екеуін жібереді, екеуі Астанаға кетеді, Астанада тұрады. Жаңа бауырымыз айтады, ағамыз айтады, ешкім мінбеген биік машина міндім дейді, ешкім тұрмаған биік үйде тұрдым дейді. Мен ойладым дейді, анама тек қана бір жаңағындай шай тамағын дайындап беретін, ыдыс аяғын жуып, таза ұстап тұратын, қызметін қылатын бір нянька болса, бір жаңында әбіржімейтін қыста жылы, жазда салқын болатын бір үй болса болды деп ойладым да, соның барлығын условиясын жасадым да, біз өзіміз Астанада өмір сүрдік дейді. Енді достарым арасында жүрген кезде біреу-міреу жаңа ақша жағынан бір әңгіме айтып қалатын болса, болмай қалды деп айтатын болса, мен айтатын едім дейді. Астында мен енді өзім ой ғой. Астында биік машина болса, биік үй болса, ол адам оның ақылдылығынан келіп жатыр деп ойлайды дегенде сол дүниенің бәрі. Сол ағамыз айтады, дәл солай жүрген кезімде дейді. Анаммен байланысым азая бастады дейді. Аптасына бір рет хабарласатын болдым, айына бір рет хабарласатын болдым. Арамыз үзіле бастады дейді жаңа анаммен. Солай жүрген кезімде, енді бұның қолында базары болған жаңа Астана. Солай жүрген кезінде 4 жігіт бұны 17 жерінен пышақтаған ғой. 17 жерінен пышақтаған, 30 күн комада жатқан, 30 күннен кейін есін жиып тұрған кезінде, мына трубкамен береді, мына тамақ кесіп тастаған, мынаның бәрін. Осы трубкамен береді жаңа нені. Сонда 2 айдан кейін әйелім келді дейді. Әйелім айтты дейді, сен сияқты мүгедекпен тұрмаймын деді, қызды алып та кетті дейді ғой. Дүние кетті, машина кетті, үй кетті, әйел кетті, еш нәрсе қалмады, памперс киіп жатам дейді. Ана памперс
5 günde, 6 günde bir tazalanat deyip jağa. Медсестралар тазаламайт дейт. Сонда бірнеше уақыт өткеннен кейін анам еси салып Астанаға жетіп келіпті дейді ғой жаңа. Анам келіп, анам қызметім қылады, мен тілім байланып қалған сөйлей алмаймын дейді жаңа. Алғашқы 6 ай бойы тілім байланып қалған сөйлей алмай жаттым дейді. Сонда анам келеді, анам қызметімді дұға қылып жүр дейді. Е, Аллағым, кешірші бұл құлымды. Мен құлынымы досы жас кезінен өсірген өгей әкенің зардабын көрмесін деп бұл құлынымды өсіру үшін бір жаңында осын қызық сылын көру үшін ей Раббым не көрмедім мен қаншама сынақтардан қаншама проблемалардан өттім ғой деп жылап жүріп қызметім қылады дейді жаңа естіп жатамын бәрін бір күні тілге келдім дейді тілге келген кезде анам айттым дейді ей анашым Алланың уәдесі бар екен ғой ана мен баланың арасында қылған дұға еш қашан кері қайтпайды деген уәдесі бар екен. Сен маған дұға қылшы. Менің анау биік машинам, биік үйім, сұлу қатыным қайтып келсін деп емес, мына ұлымның маңдайы бір сәждеге тисін деп дұға қылшы. Және қайтадан жүріп кетсін деп дұға қылшы, сен қызметіңді қылайшы ей анашым деп жаңа жалындым деп. Анам дұға қылды, қызметім қылады, қасында жүреді, памперсін ауыстырады, киімді ауыстырады, дәрі-дәрмегімді әйтеуір уақытылы қарап тұрады жаңа, медиктерге айтып тұрады. Сонда анамның дұғасы қабыл болып дейді 2 жылдан кейін. Нұр Астана мешітіне барып, маңдайым сәждеге тиген кезде талып қалдым дейді, анам дұғасы қабыл болған. Енді сол ағамыз айтады. Білесің ба бауырым, өмірде маған екі қымбат нәрсе келді дейді. Біріншісі Раббымды тануым. 5 уақыт намаз оқым, ораза ұстауым, зекет беруім, мен осының ішінде ғой бәрі. Екіншісі, мен жәннатым болған анам келді дейді да. Ал өңкей қайырсыз нәрсе, мен үшін қайырсыз болған нәрселер олар кетті дейді. Енді көп бауырларымызға ата-анасы бар, мынау аға, әпке қарындастарымызға сұрақ қойғым келеді. Сонда біз ата-анамыздың қадірін білу үшін дүниемізден, асымызда мініп жүрген көлігімізден, тұрып атқан үйімізден, отбасымыздан, бала шағамыздан ажырасқаннан кейін, солардан айырылып қалғаннан кейін барып қадірін білеміз ба? Әлде осы дүние мүліктер өзіміздің қолымызда тұрған кезде, осыншама нығметтер қолымызда тұрған кезде қадірін білеміз ба? Сол үшін біз бірінші қатарлардан болуды Алла Тағала нәсіп етсін. Басымызға бір сынақ келмей жатып, бір проблема келмей жатып, оны кеш түсініп өкінетіндердің қатарынан емес, бәр нәрсе қолымызда тұрған кезде осы ата-анамыздың қадірін біліп, осы кісілердің дұғасын алып қалу барсамызға нәсіп етсін иншалла. Ал дүниеден өткен ата-аналарымыз болатын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Абу Хурайрадан жеткен хадисте, бір адам дүниеден өтті дейді. Тағы да жаңағы ата-аналар дүниеден өткен кісілер үшін бір сүйінші хадис болсын. Бір адам дүниеден өтті дейді. Ол қандай адам десе, біздің жалпақ тілмен айтқан кезде мұсылман деген статусы бар адам. Бір адамдар бар ғой. Мұсылман, бірақ 5 уақыт намазын оқи алмады, оразасын ұстай алмады, зекетін бере алмады, қазылығына бара алмады. Мұсылман деген статусы бар адам, бір адам дүниеден өтті. Ол адам дүниеден өткеннен кейін Раббысының алдына барған кезде оның дәрежесі көтерілді дейді. Сосын Раббысынан сұрады, «Я Рабби, анау дүниеде сен әмір еткен нәрселерді орындамадым ғой мен. Не себепті сенің алдында дәрежем көтерілді» деген кезде Раббымыз айтады дейді, «Сенің мына дүниеде қалған, артында қалған ұрпақтарың сен үшін дұға қылып жатыр, сен үшін ас беріп жатыр, сен үшін жария садақа жасап жатыр. Сол себеп сен дәрежең көтерілді» деп айтады дейді. Бұл да сахих хадис, пайғамбар сосын дүниеден адам дүниеден өткеннен кейін артынан үш нәрсе барып тұрады деген, бұл да бір сахих хадис. Барлығы не істейді? Барлығы бір-біріне мұталиқ болады, байланады. Сол себепті дүниеден өткен ата-аналарымыз болатын болса, сізбен біз не істейміз? Раббымыздан сұраймыз ғой. Раббым, кешір. Кешірмесең де кешір, сенен басқа барар жеріміз жоқ. Осы ата-анамыз бізді кішкентай кезінде бізді мейірімді бөлегенде, сен де ол кісілерді мейіріміңе бөле деп, иншалла осы жерге барған кезде еш нәрсені ұмытпай, жаңағы бес алдыңғы бес нәрсені ұмытпай жақсылап дұға қылып Алла Тағала қайтуымыз нәсіп етсін. Мынау көп кісілер, бірінші анау күн бір апамызға айтып жатырмын, апа барған кезде кімге дұға қыласыз десем, үш қызы бар екен да, үш қызын да ұзатқан екен да, құда құдағиға дұға қыламын, күйеу балаға дұға қыламын дейді ғой жаңағы. Олар соңғы қатарда деп едім. Бірінші орында ата-ана, бала-шаға, одан кейін өз жүйемен түсу керек өз.
туған шарттары өз жүйемен түскен кезде Алла насип етсе барлығы болады. Уақытында мына Қонаев атамыз. Енді Қонаев деген кім деген сұрақ болатын болса, 50 жыл ел басқарған, Қазақстанда 47 қала салған, жердің астына байлық, жердің бетіне шығарған кісі ғой. Осы Қонаев атамыз уақытына 86 алып тастап орнына Колбинді қойған кезде 2 жыл бойы бұл кісі жаңа кішкене бір зардап көріп қалады. Адамдармен байланысын үзіп тастайды. Сонда 88 жылы бір Америкадан бұл кісіге бір не келеді ғой жаңа. Қонақ келеді ғой үйіне. Тілші. Сөйтсе үйіне оның қонақ күтіп алуына запрет қойып тастайды ғой жаңа Қонаев атамыздың үйіне. Сөйтсе жаңа жігіттердің ұйымдастыруымен о бір таудың етегінде ұйымдастырып беріп, екеуі жаңа сұхбаттасып келген қонағын түзде күтіп алып болғаннан кейін Қонаев атамыз көзіне жас алып тұрып айтады дейді ғой. Ей Раббым, өз үйіме өзім қожайын емес екенмін. Енді қонағым үйінде емес түзде күткен ең соңғы қазақ мен болайыншы дейді ғой жаңа. Енді осы Қонаев атамыздың анау кішкене қысқартып алып тамадалар бір вечерлерде тойларда айтып жүр ғой жаңа ең соңғы дастарханымыз осы болсын деп. Сол сияқты Қонаев атамыздың айтқандай ең соңғы қонағын түзде күткен қазақ Қонаев атамыз болсын. Өзіміздің енді мынау кафеде бір дастархан бір жаған тойханада емес бүкіл қызықшылықтарымыздың барлығын үйімізде өткізіп мынау келетін қонақтардың ризық несібесін берекетін өзіміздің үйімізде қалдыруды Алла тағала нәсіп етсін. Осы дәрежеге сол бұрынғы ата бабамыз алып келе жатқан нәрсеге өзіміз жетуді Алла тағала қайтадан қолға алуды нәсіп етсін баршамызға. Бұл сапар оңай емес. Раббымыз сізбен бізді осы дүниеде сізбен біздің анау осы уақытқа дейін істеген қате кемшіліктерімізді күнәларымызды бір тазартып алып өзін дайындап қойған сізді жәннатқа кіргізу үшін сізбен бізді сынауы мүмкін. Барлығы емес, ішінде кейбір адамдар сыналады өзінің дәрежесіне қарай, өзінің ниетіне қарай. Сол үшін ол нәрсенің барлығына сізбен біз дайын болып барайық. Қаншама апаларымыз бар, қаншама көкелеріміз бар, қағбаға барып тұрып, барып қайтты деген атталып келген кісілер бар. Қағбаны көрмей қайтқан кісілер бар. Сол үшін қазірден бастап сізбен біз не істейміз? Қазірден бастап сізбен біз дұға қылып сұраймыз. Раббым, осыны көзбен көруді нәсіп ет. Қағбаны көзімізбен көруді нәсіп ет. Осыны 10 күн бойы тауаф етуді нәсіп ет. Деп осындай ниетте баруды Алла тағала барсамыз нәсіп етсін. Енді Алла қаласа, дәл қазір біз енді мынау Чимкентский тілмен айтқан кезде сезон уақытына барып тұрық. Жылдың аяғы, жылдың басы. Енді барлығы осы жаңа осы уақытқа көбірек не істейді жаңа. Адамдар көбірек барады. Кейбір кезде мақтанып айтамыз ғой жаңа. Құнанбай бір сол жақтан бір қонақ үй салыпты деп айтып жатамыз ғой жаңа. Дұрыс па? Негізі ол біздің ұлттығымызға сын. Қанша жыл өтіп кетті оған? Оған қанша жыл өтіп кетті да? Әлі бір адам шыққан жоқ та бір. Мына Өзбекстан өзінде 7 отель бар жалау өліп тұратын. Қырғызстан өзінде 4 отель бар өздерін жалау өліп тұратын. Бізде жоқ әлі. Кім кінәлі деген сұрақ қой бұл жерде. Бұл жерде сіз бен біз кінәліміз. Дұға қылмадық қой. Не үшін сіз бен біз қазір қараңызшы. Апам жасы 60-қа келді. Мысалға да. Көке қанша келдіңіз? 60-қа келдіңіз. Мысалға біз 60 жыл бойы Раббымыздың жаңағындай бұйырған нәрсесін, әмір еткен нәрсесін орындауға бізде уақыт болмады. Не үшін? Бала шаға болды, оны киіндіру керек. Жаңа біреуін аяқпен алып берсең шалбарға жетпейді, шалбарға алып берсең көлігіне жетпейді, көлігін алып берсең рюкзагына жетпейді. Тіршілік, дүние тіршілікпен алданып қалып жүрдік, дұрыс па? Енді біздің сұлтанымыз сол болады ғой енді айтатын болса. Ал енді Раббымыздан сізбен біз қазынасы кең ғой, не үшін сұрамаймыз? Раббым, берші мына халыққа. Өзің жаратқан бір текті деген статусы бар халық еді ғой осы. Берші осы халыққа, қазақ деген ұлтқа берші. Осыларын жүрегін ашса берсінші, өз ішіне берсең де жомарттарына берші. Міне сол жерде не үшін сізбен біз дұға қылып сол жерден өзіміздің атымыздан Қазақстан атынан бір жеке бір отель тұрмайды. Неге Мәдинада бір жеке бір отель тұрмайды? Міне сізбен біз оның бәрін сұрайтын дұға қылатын жерге бар жатқан адамдарымыз ғой. Сол үшін бұл естеріңізден шығып кетпесін. Бұл естеріңізден шықпасын. Сізбен біз сұрайық. О, Құнанбайдың уақытында салып кеткен қонақ үйін айта бермейік. Ол біздің ұлттығымызға сын. Қанша жыл өтіп кетті ол? Біз менсінбейтін жаңағы көрші мемлекеттер бар еді уақытында. Бізден озып кеткен қазір. Қай жағынан болса да. Міне сіз бен біздің мына қолымыз түскендіктен озып кетті ғой, білесіздер ма? Біз сұрау тоқтатып қойдық қой Раббымыздан.
Rabbimizden sorau toxtatıp koyduk, na kol tüskündən kəyin nə istəyimiz? Biz artta qalıb gedə bilərmiz. Sol üçün apalar, kökələr Allah nasip etsə barğan kəzimizdə Rabbim bizim yerimizdə heç qanday bir qartlar uyu olmasın. Rabbim bizim yerimizdə heç qanday bir yetimlər uyu olmasın. Rabbim bizim yerimizdə heç qanday bir beynamaz adamlar olmasın deyib yaxşılab dua qılıb sol duamız qəbul olan dərəcədə qayıtdı Allah təala barçamıza nasip etsin inşallah.